Жыл сайын женгіл көлікке отыратын жүргізушілердің 30 мыңға жуығы рөлге мас күйінде отырады екен. Аш суға сылқия тойып алып, тіпті жол ережелерінде бұзады. Ресми статистика. Былтыр дәл осындай мас жүргізушілердің кесірінен 1 мыңға жуық адам түрлі дене жарақаттарын алып, немесе қаза тапты. Биыл заң күшейтілді. Осы күшейтілген заң қазір қалай жүзеге асырылып жатыр? Мас жүргізушілер айылын тыйды ма? Біз бүгін осын тексердік, кеттік. Біз қазір республика көшесіне бара жатырмыз. Сол көшені патрульдеуге тұрамыз. Жалпы мас жүргізушілер көп кездеседі ме? Я күнделікті жұмыста болып тұрады. Прям бұлай күнде деп айтпаймын. Ну, же-же кездесіп тұрады. Негізі бізде апта сайын өткізіледі, шара өткізіледі, жүргізуші мас күйінде. Сол себеппен көп жүргізуші оны біледі, тағы отыра қоймайды көлікке. А көбіне демалыс күндер кездесе шығар, я? Я мейрамдар кезінде и демалыс кезінде. Доброй ночи, младший лейтенант Султанов. С Новым годом вас. По городу Нур-Султан проводится ОПМ. Пьяный водитель снимает. Не переживайте. Все хорошо. До свидания. Всего доброго. Осы жыл басынан қаңтар айында қанша жүргізушіні солай ұстадыңыздар? Ол ақпарат мен білмедім. Өз басымен біздің ротамыздан кеше бір жүргізуші заңға тартылды, әкімшілік бұзушылығына. Мас күйінде айдаған үшін көлікті. 7 жылға жүргізуші көлігінен айырылды. И 15 күн қамауға алынды. Көлігіңіздің артқы жарықшамдары жанбай тұр. Соны қазір орныңызда тұрып, жөндеп алсаңыз болады. Әзірге рейдке шыққанда көп болған жоқ, бір сағаттан асты. Көбіне жүргізушілердің тоқтатып жатқан себебі артқы жарықшамдары дұрыс істемей жатыр. Оны қызметкерлер ескертіп, жөндеулерін талап етіп жатыр. Мас жүргізуші әзірге жоқ. Нұр-Сұлтан қаласында шара өткізіліп жатыр, жүргізуші мас күйінде де. Сол себеппен тоқтатылдыңыз. Қайда бара жатырсыз соншама жылдамдықпен? Жұмысқа. Бір нәрсе болып қалды ма сізде? Жоқ. Снимайте вот это, фиксируйте. Сними қошау. Рупор установлен. Қосыңыз бұны? Стимит ол. Оны білесіз ба сіз? Сізге қойға болмайды екен. Маңызды емес, стима, стимима. Дәл қазір патрульдік қызметкерлер мына Lexus көлігін тоқтатқан болатын, онда рупор, яғни дауыл зорайтқышы қойылған екен. Оның үстіне алдындағы мемлекеттік нөмірі жоқ. Екі бірдей заң бұзушылық жасаған екен, енді көлікті айып тұрағын алып кетті. Не болды? Ана жүргізуші жағалау жақтан келе жатырып, солға бұрылған кезде бағдаршамды қағып кетті. Сол себеппен артынан келіп, қуып жетіп, терезесін сындырып ашып алдық есігін. Есігі жабық екен. Көлікті тоқтатып, күлтін жұлып алдық. 405 наручники. Откуда вы ехали? А куда ехал? Откуда ехали? Мінекей тіпті терезесінде сындырған екен. Жүргізуші мас тіпті аяқ киімдерінде теріс киіп алыпты, бет аузы қан. Қазір не істейсіздер бұнымен? Ол кісіні қазір медициналық сараптамадан өткіземіз, сосын әкімшілік хаттама саламыз 608 бапқа сәйкес. Вы почему в нетрезвом состоянии сели за руль? Вы же подвергаете себя в опасность, свое здоровье. Да. Мне сейчас надо домой доехать. Откуда вы ехали?
Откуда ехали? Все, успокойтесь. Это қызметте жүрген мені, мінекі балағаттап, қолын шығарып тұр. Айтарға сөз жоқ, қандай мас күйде екен бұл азаматтың. Тек қана өзіне емес, жалпы ережемен кетіп бара жатқан жүргізушілердің өміріне қауіп төндіреді бұндай жүргізушілер енді мінекі. Спокойно, постойте, все. От вас больше ничего не требуется. Они в моей машине. Что в вашей машине? Они в моей машине. Кто? 04. Они. Ол өзі тоқтады, я? Я, қызылға келіп тоқтады. Сол кезде, мен келіп есігін тартам, есігі жабық екен, ашпайды. Шынтақпен соқтым, қолмен. Терезені сындырып, кірдім көлікке. Ар жақ бетінен шықтым. Жүргізушіні алып шықтым ар жақ бетінен. Жаңағы Honda көлігінің жүргізушісі мінеке мына көшемен өтіп бағдаршамды қағып кеткен екен. Бағдаршамның бычытын шығарып, енді бұны қалыпқа келтіру керек. Жүргізуші тек қана мемлекетке шығын келтірді. Абырой болғанда адам өміріне қауіп келтіретінде ешқандай қимыл сәрекет жасамаған екен, адамды қағып кетпеген және жол көлік оқиғасына тап болмаған, яғни басқа машинамен соқтығыспаған тек қана бағдаршамды соғып кетіпті. Дегенмен де сақ болу қажет. Мас күйде рөлге отырмаңыздар. Неке жүргізушіні тоқтатқан жерге жедел жәрдем қызметкерлері келді. Өйткені жүргізушіні ұстау кезінде бетін жарақаттап алған еді. Қанысы сырап ағып жатыр. Мына жүргізуші қандай жарақат алған? Қазір закрыта черепно мозговая травма, сотрясение головного мозга бар, и ушибленная рвана лобной области. Қазір больницаға апарамыз, железнодорожная больница, басын тігу керек, ашық қаранасы бар. Соны қазір тігеді, рентген істейді, одан кейін анда врачтар, нейрохирургтар айтады. Жалпы жыл басынан осындай мас жүргізушілер көп кездесті ме сіздерге? Мас адамдар именно ДТП-ға түскендер болып жатыр, иә. Сіздің сменіңізде қанша адам болды? Ну, күнде емес, 2-3 сменде бір адам болады. Именно сол мастарының ДТП или адам соғады, или өздері ДТП-ға түседі. Жалпы өзіңіз жүргізушісіз. Бұндай мас жүргізушілерге қатысты өзіңіздің пікіріңіз қандай? Ну, мен бір случай болған, мас адамды көріп, уже ГАИ-дің несіне пультына передавать етіп, олар получат задержали. Мас болса, значит, рульға отырмау керек деген. Я трезвый езжу за руль. Почему светофор сбили? Я светофор не сбивал. Так уже зарегистрировали же. Нет. На видео не засняли. Правда. На видео засняли. Нет, номера ваши, машина ваша. Нет, неправда. Что а где моя машина? Что случилось? Где моя машина? Ничего не случилось. Нормально. Где моя машина? Не знаю. Не знаешь? Не знаю. Я тоже не знаю. Давай поищем. Жүргізуші өткіздік наркологиядан. Қорытындысы бойынша бұл кісі алкогольдік ішімдіктің орташа деңгейінде мас күйінде көлікті айдаған деген қорытынды. А заң бойынша бұған қандай жаза тағайындалды? Қазіргі КУАП-тың жаңа ережелері бойынша алкогольдік ішімдік күйде жол көлік оқиғасын жаса ол 7 жылға көлікті басқару құқығынан айырылады және 20 тәулікке қамауға, әкімшілік қамауға. Яғни қазір мына жүргізуші әкімшілік қамауға алынады да 7 жылға. Бұл жерде қазір судтың шешімі бойынша негізі қарастырылған. Бұл жерде судебный материал судтан кейін белгілі болады. Бірақ біз қазір мына кісіні оформление жасап көлік айыптұрағына қойылады. Әрі қарай бұл кісі белгіленген орындарға алып барылады. Жалпы қазір заң қатаңдатылып жатыр мас жүргізушілерге қатысты. Пікіріңіз қандай? Дұрыс негізі солай. Неге? Ну, себебі мас күйінде жүргенде адам уже өз ісіне жауапты болу керек. Өйткені ол көлік жүргізеді ғой, ол адамның өмірі одан байланысты оған. Нетрезвом состоянии когда-нибудь садились? Ну, по молодости как-то было, но выпивши так пиво, бокал, ну, часа 2-3 прошло, я поехал. Сейчас насмотришься, всякого, как бы, ну, не советовал бы за руль садиться в нетрезвом состоянии. Вы в курсе, что с Нового года закон ужесточили? То есть за пьяное вождение сейчас лишают прав 7 лет, возможно, даже грозит тюрьма до 10 лет. Вы в курсе? Да, возможно. А вы вообще как считаете, правильно ли? Да, правильно. Почему?
Чем строже, тем лучше.